Даму тұрақты өндіріс саласында өсім байқалады, сондай-ақ ауыл шаруашылығында да ілгерілеушілік бар. Бұл туралы аудан әкімі Ділдәбек Оразбаевтың өткізген баспасөз конференциясында айтылды. Баспасөз конференциясы өңірдің әлеуметтік экономикалық даму көрсеткіштеріне арналған. Бүгінде Аягөз ауданында 75 мыңнан астам халық тұрады. Былтыр өнеркәсіп саласында 138 миллиард теңгенің өнімі өндірілсе, биыл бұл көрсеткішті 155 миллиард теңгеге жеткізу жоспарланған. Ауыл шаруашылық саласында 27 миллиард теңгенің өнімі шығарылса, биыл 30 миллиард теңгеге жуық болады деп күтілуде. Былтыр негізгі капиталға тартылған инвестиция көлемі 70 миллиард теңгені құраған. Бұл көрсеткіш биыл 2,5 есеге өсіп, 195 миллиард теңгеге жетеді деп жоспарланып отыр. Ауданда кәсіпкерлік саласын дамытуға назар аударылған. Бізде 3677 болған болса былтырғы жылы, биылғы жылы бізде 3860 болып отыр. Бұл өте жақсы көрсеткіш, 105% көбейіп отыр, себебі кіші және орта бизнесті біз дамытуымыз керек. Жалпы біздің локомотивіміз кіші және орта бизнес. Біз осы кіші және орта бизнес арқылы біз халықтарға қосымша жұмыс орындарын ашып беруіміз керек. Бұл жөнінде жақсы біз өсімді көтеріп отырмыз. Ауданда баспанамен қамту ісі де қарқын алып келеді. Өткен жылы жалпы көлемі 6,7 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілген. Биыл бұл көрсеткіш 72 мың шаршы метрге жетіп отыр. Былтыр 750-ге жуық адам жаңадан жұмыс орнымен қамтылса, биыл 1078 адам жоспарланған. Мемлекеттік бағдарламалар жүзеге асыруға 1 миллиард теңгеден астам қаражат жұмсалған. Болашақта ауыл шаруашылығына 3 миллиард 700 миллион теңге инвестиция тартылмақ. Ағымдағы жылы 1 миллиард теңгеге жуық қаражатқа қара мал, 500 миллион теңгеге жуық қаражатқа 200-ден астам техника сатып алынған. Қазір бізде ауыл шаруашында үлкен жақсы бағдарламалар жүріп жатыр. Мынау шаруа қожалықтарына құдық қазып беру мәселесі. Қараңыздар, былтырғы жылы Аягөз ауданында бірде бір құдық қазылған жоқ. Біз биылғы жылы Аягөз ауданына 174 құдық қаздырдық, да? 174 құдық қаздырып бердік. Осы жайылымдарды суару бағдарламасы арқылы мемлекеттің тарапынан 216 миллион сом ақша бізге ақша кіріс болды. Тоғыз жолдың торабындағы Аягөз ауданында қылмыстың санын азайту мақсатында жарықтандыру және бейне камералар орнату жұмыстары да жүргізілуде. Біз қазір 40-тан астам бейне мынау нелер орнаттық. Бейне бақылау камераларын өткіздік. Әрине ол сергек емес енді ол. Сергектің бағдарламасы бөлек қой ол. Біз өзіміз жергілікті бюджеттен қаражатты шығардық та, бір 40 миллион астам қаражат шығардым мен, 45 миллион ақша шығардым. Соны біз қазір сергек сияқты бағдарлама бойынша сол аудандық полицияның бастығымен келісе отырып, қай жерге қоямыз мынаны? Қай жерде қылмыс көп болып жатыр? Сол есептейік. И соған қарап біз мониторинг жасадық. Келесі жылы 6 мың халқы бар Ақтоғай ауылына бейне камералар орнату жоспарланған. Баспасөз мәслихатында ауданды таза ауызсумен қамту мәселесі де көтерілді. Қазір өңірде тіршілік нәрімен қамту 60%-ді құрайды. Кейбір ауылдарында тіршілік нәрі 3-4 сағаттан ғана беріледі. Қарбағатай ауылында да қазір 8 сағат 10 сағат су беріліп жатыр. Ол да дұрыс емес деп өзім ойлаймын. Оған да біз қазір бір скважинаны қазып дайындап қойдық. Онда қазір көктемге дайын тұр. Көктемде күн жылынғаннан кейін оны іске қосамыз да Тарбағатай ауылын 24 сағат су береміз, Ақши ауылын 24 сағат су береміз, Қарағаш ауылында 24 сағат су беріліп жатыр, Сарыарқада 24 сағат су беріліп жатыр. Вот одан кейінгі мынау Шыңғожа ауылында да мақтайтындай жағдай емес. Ол жерге де біз қосымша скважина қазамыз көктемде, қосымша резервуар қоямыз жерге. Ділдәбек Тәжібайұлының келтіруінше облыстағы 11 айдағы әлеуметтік экономикалық өсім бойынша аудан бірінші орында. Жергілікті бюджетке түсетін салық түсімдері былтыр 6 миллиард 58 миллион теңге болса, биыл 7 миллиард 366 миллион теңге болады деп күтілуде. Рыскүмәт Васова, Сәуле Байғалиева, Ернұр Қалелов, Семей телеарнасы.